Hürmetli vatandaşlar, kımbatlı dostlar, ұлттық мерекеміз республика күнімен шын жүректен құттықтаймын. Биыл мынау егемендік декларациясының қабылданғанына 35 жылдық мерейтой болып жатыр. Декларациясы тәуелсіздіктің алғашқы негізі болып табылады. Біз осы ұлттық мереке қарсаңында Мажарстанда оқып жатқан қазақ жастары, диаспора өкілдері, отандастармен бірге бас қосып атап өтудеміз. Бүгінгі іс-шара осы республика күнінің айрықша мән мағынасын ашып көрсетті. Бұл жерде мажар және қазақ жастары өздерінің өнерлерін көрсетті. Қазақтың ән күйі шырқалды, биі биленді. Сонымен қатар бүгінгі іс-шарада Будапештте, Мажарстанда қызмет етіп жүрген отандастарымыздың жаңа жобаларын тұсаукесер жасалды. Оның ішінде Жанаргүл қарындасымыздың қазақ-мажар этно спортының бірлестігінің тұсаукесері болды. Бұл бірлестіктің қадамы құтты болсын дейміз. Осы мажар елінде, мажарға көршілес елдерде қазақтың ұлттық спортын дәріптеу арқылы ұлтымыздың құндылықтарын, оның бай мұрасын танытады деген сенімдеміз. Жалпы Мажарстанда мыңға жуық қазақ жастары білім алып жатыр. Қазақ жастары біздің қазақ елінің келешегі. Олар мыңнан тұлпар, жүзден жүйрік ретінде осы шет елде білім алып жатыр. Өздерінің білімін университеттерін тамамдаған соң Қазақстанның игілігіне қызмет етеді деген сенімдемін. Барлық отандастарымызды, Мажарстандағы барлық қазақстандықтарды осы ұлық мереке республика күнімен шын жүректен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қазақстанның, қазақ елінің тәуелсіздігі мәңгі мықты болсын. Sziasztok, Huszti Zoltán vagyok, ide járok egyébként egyetemre, villamos-mérnök hallgató vagyok, és volt alkalmam részt venni a Kazaksztáni Köztársaság napján. Nagy megtiszteltetés volt, dombrajátékommal tudtam hozzájárulni a naphoz, és nagyon jól éreztem magam most. És mindenkinek gratulálok a Kazak Köztársasági nap alkalmával. Барша қазақстандықтарды республика күнімен құттықтаймын. Еліміз өркендей берсін. Бүгін 25 қазан Қазақстан Республикасы күні құтты болсын. Еліміз аман, жеріміз тыныш болсын. Көк туымыз көк аспанда желбірей берсін. Жастарымыздың болашағы жарқын болсын. Алға Қазақстан, сау болыңыздар. Республикасы бүгінгі барша қазақты республика күнімен құттықтаймын. Көк туымыз әрқашан көкте самғай берсін. Қазақстан Республика күні құтты болсын. Елimiz aman, yerimiz tыныш bolsun. Október 25-e a Kazak Köztársaság ünnepe. Ennek kapcsán szeretettel köszöntöm a kazakokat, akiknek egészséget, békét, sok sikert és szerencsét kívánok. Én magam is kazak népzenét játszom, amit mindig örömmel adok elő, ahogy ma is a kazakoknak, akik mindig szívesen hallgatják. Úgyhogy remélem még sok alkalmam lesz rá, így a következő október 25-i Kazak Köztársasági ünnepen is. Баршаңызды республика күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Еліміз аман, аспанымыз ашық, халқымыз аман болсын. Бұл күн ата-бабамыздың армандаған ұлы мереке. Бүгінгі республика күні құтты болсын, бар қазаққа аман тілеймін. Sziasztok! Dévényi Dami vagyok. Gratulálok minden kazaknak a köztársasági napján. Kazaksztánból születtem, de Magyarországon meg külföldön nőttem fel. De amúgy csodás, hogy ilyen sok kazak, fiatal tehetség van itt Budapesten. Szóval gratulálok mindenkinek! Szeretettel köszöntelek titeket. Én is eljöttem erre a mai napra, Kazak Köztársaság napjára. Zsenergőtől kaptam meghívást, és nagyon-nagyon hálás vagyok ezért, mert édesapám révén, aki néprajzkutató volt, a kazak-magyar testvériséget építette. Én ebben nevelkedtem, és most sok-sok év után meghívást kaptam, és nagyon nagy szeretettel veszek részt ezen az eseményen, hiszen én is viszem tovább az ő örökségét,
Ő ismertetett meg a lovakkal, a népdalokkal, és nagyon-nagyon szeretném, hogy a testvérség az létrejöjjön, megvalósuljon. Ez a mai nap, ez erről szól. Nagyon-nagyon örültem annak, amikor láttam, hogy a fiatalok népi játékokat óriási nagy lelkesedéssel műveltek itt, ezen a helyen. Nagyon fontos, hogy az örökségünket tovább vigyük. Köszönöm szépen a meghívást! Құрметті қазақстандықтар, отандастар, сіздерді 25 қазан республика күнімен шын жүректен құттықтаймын. Қой үстінде бозторғай жұмыртқалаған заманда бірлігіміз ажырамай татулықта өмір сүрейік. Әрбір шаңыраққа шаттық, әрбіріңіздің керегелеріңізде тек қуаныш, табалдырықтарыңыздан табыс кетпесін. Тәуелсіздік тұғыры биік болсын. Құрметті отандастар, бүгін келіп жеткен республика күнімен құттықтаймын. Бұл нәтиже біздің республиканың тәуелсіздік алғанымызбен және бейбіт өмір сүргеніміздің нәтижесінде. Құрметті отандастар, бүгін біздің республика күнімен шын жүректен құттықтаймын. Бірлігіміз айқын бола берсін, көк туымыз желбіре берсін. Құрметті қауым, сіздерді бүгінгі республика күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Бүгін жай күн емес, бүгін ата бабамыздың азаттық жолындағы арман мақсатына жеткен сәті. Біз қазіргі уақытта Венгрияда болғанымыздың жүрегіміздегі отан деп соғады. Еліміз мәңгі, туымыз биікте желбірей берсін. Баршаңызды бүгінгі республика күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, көк туымыз мәңгілік желбіреп тұра берсін. Республика күні құтты болсын!